армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо алмада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. 7000 шаршы метр, 200 орындық елордада екі апта ішінде модульді жұқпалы аурулар ауруханасы салынды. Бүгін жаңа нысанды мемлекет басшысы барып көрді. Бұрын осындай мамандандырылған емхана болған жоқ бізде. Зарарсыздандыру қауіпті вируске тосқауыл. Көксу ауданында күн сайын 5000 шаршы метрден аса аумақта дезинфекция жұмыстары жүрет. Ол үшін бюджеттен 12 миллион қаржы қарастырылған. Карантин тыйым талаптарына бақылау қатайды. Талдықорған көшелерінде жол патруль полициясының 6 мобильдік тобы жұмыс істеп жатыр. Қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша күнделікті 500-ден артық әскери және полиция қызметкерлері жұмылдырылады. Қажеттілік шапшаң қимылдауға мәжбүрледі. Төтенше жағдайға қарамастан екі апта ішінде модульді жұқпалы аурулар ауруханасы салынды. Еліміздің бас қаласында бой көтерген жаңа нысанға бүгін мемлекет басшысы арнайы барды. Жұмысымен танысып, дәрігерлерден эпидемиологиялық ахуалды сұрап білді. Құрыш біле құрылысшылар жарады. Елбасына күн туған шақта аянып қалмады. Небәрі карантин жарияланған екі апта ішінде аурухана салып шықты. Жаңа нысан аумағы 7000 шаршы метр. 200 орынға шақталған. Құрылысы отандық BI Group компаниясына тиесілі. Жұмыстарына үш ауысыммен күндіз түні 500-ден аса адам жұмылдырылыпты. Мекемеге келген мемлекет басшысы құрылысшыларға ризашылық білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев еңбектерін ерекше бағалады. Осындай емханалар бізге керек. Бұрын осындай мамандандырылған емхана болған жоқ бізде. Тұңғыш емхана. Құрылысшыларға алғыс айтамын. Баршаңызға табыс тілеймін. Ең алдымен біздің алдымызда тұрған басты міндетіміз халықтың денсаулығы. Халықтың денсаулығы болатын болса, біз дағдарыстан аман есен тез шығып кетеміз бәріміз. Сондықтан баршаңызға табыс тілеймін. Иә, ұлт саулығы үшін үкіметте аянып жатқан жоқ. Тиісінше індетті ауыздықтауда алғы шепте жүрген дәрігерлерге көтерме жалақы берілуде. Кездесуде президент те ақ халаттыларға алғыс айтты. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтан бүгінгі ахуалды сұрап білді. Денсаулық сақтау мемлекет алдындағы басты міндет екеніне тоқталды. Өз кезегінде дәрігерлер де аянып қалмаймыз деді. Қуаныштымыз бәріміз, бүкіл халыққа қуанышты болатқан шаршар деп ойлаймыз. Еткені екенін сауыстыруға да болмайды бұрынғы клиниканың қазіргі. Оның бәрі сіздердің арқаларыңызда өте қуаныштымыз. Біз қос төлем алып жатырмыз. Оған да өте қуаныштымыз. Әрдайым қай уақытта болса да ештеңеге қарамастан біз дайынбыз. Жаңағыда мен айтып кеттім, жалақыларымызды тұрақты түрде көтеруіміз керек. Тиісті тапсырманды жаңағы премьер-министрге бердім. Бұл өте орынды мәселе, орынды сұрақ. Сондықтан бұл мәселеге біз мән береміз. Біріншіден, екіншіден біз дер кезінде уақытында кешенді шешімдерді қабылдап, тиісті іс-шараларды қолға алып, індеттің таралуына тосқауыл қойдық. Бұл өте дұрыс шешім болды деп мен ойлаймын. Сапарында мемлекет басшысына ұсыныста айтылды. Дәрігер инфекционистердің еңбек ақылары көтерілсе деген өтініш еді. Қасым Жомарт Тоқаев ақ халаттылар тілегін қараусыз қалдырмаймыз деді. Шешімін табу жолы қарастырылатын жеткізді. Кәмшат Мұхамеджан, президент телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Тестілеу тәжді вирустың таралуын тыят. Денсаулық сақтау министрі облыстар мен қалалар басшылығын егіске біргісіде атсалысуға шақырды. Бүгін төтінше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысында өтіп, онда кәсіпкерлікті біртіндеп жеңілдетілген режиммен қалпына келтіру шаралары қаралды. Азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесі де күн тәртібінен түскен жоқ.
Тест жасатудан қорқпаңыздар. Неғұрлым тездетіп тестілесек, ауру оңай анықталады. Сәйкесінше карантин мерзімі де ұзаққа созылмайды. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысында айтты. Үкімет басшысына қазіргі эпидемиологиялық ахуалды баяндады. Айтуынша елде коронавирус жұқтырғандар саны өсіп барады. 2000-нан асты. Ең көбі Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласында. 20 адам көз жұмды. 515 науқас емделіп шықты. 1500-нан астамы стационарда жатыр. Ситуация, Жанна Мандач, как вы считаете, по мнению министра здравоохранения, она пришла в управляемый процесс? Мы считаем, что в целом по стране и в ряде регионов. Жалпы елде және бірқатар өңірде эпидемиологиялық жағдайды ұстап тұруға болады. Жұқтырғандар санының өсуі мен ауруды анықтауда, бақылауда, кейбір облыста бастапқы өршу кезеңі бар дегенмен қорқынышты емес. Бұл аймақтарда карантин режимін әлі де қатаң ұстау керек, ал басқа өңірлер жеңілдетілген санитарлық режимге кезең-кезеңімен көше берсе болады. Полиция қызметкерлері, блок бекеттегілер мен дәрігерлер түгелмен тестілеуден өту керек. Амандыққа басулыда жиын барысында тестілеу жұмыстарын пысықтады. Облыстағы бас дәрігердің ақпарынша бүгінде 5000 шамасында тестілеу өткізілген. Дезинфекциялау барысы да назардан тыс қалмады. Облыс әкімі әсіресе Талдықорған қаласына баса көңіл бөлді, ахуалын білді. Қалада жағдай тұрақты. Қазіргі кезде 4 негізгі постта 110 қызметкер жұмыс істеуде, 2 ауысымда. Одан басқа 8, біз айналма жолда 8 пост қойғанымыз уақытша, онда 48 қызметкер жұмыс істеуде. Дезинфекция 888 тұрғын үйде жүргізілді, 41 көше және 60 аялдамада жүргізілді. Днем проводим, да. Карантинде кәсіпкерлік саласы ақсамауы тиіс. Онлайн отырыста аймақтардағы субъектілер жұмысын біртіндеп жеңілдетілген режиммен қайта қалпына келтіру шаралары ұсынылды. Онлайн саудан дамыту мәселесі де көтерілді. Бақыт Сұлтановтың ақпарынша, қазір Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласында онлайн сауда 4 есеге өскен. 50 мыңнан аса адам осы жүйе бойынша үйден шықпастан қажет затын алып отыр. Онлайн продажи стали популярны не только продукты питания, но и... Тап қазір онлайн саудаға сұраныс артып тұр. Ол тек азық-түлік таратуда ғана емес, басқа да қызметте ең оңтайлы жүйе саналады. Алматы мен Нұр-Сұлтан қалалары сауда орындары мен сырттағы қоймаларға тауар тасу мен блок бекеттерден жүк өткізуде тәжірибесі зор. Сондықтан карантинде аймақтар әкімдеріне өтініш, онлайн сауда санатындағыларды төтенше жағдайда рұқсат етілген қызметтер тізіміне кіргізіп, қоймаларға кедергісіз кіріп шығуына рұқсат берулеріңізді сұраймын. Азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қазіргі ел экономикасындағы маңызды мәселе, әсіресе сауда-логистикалық инфрақұрылымдарды дамытудың тиімді тұсы көп. Жергілікті негізгі өнім өндіру өркендейді, тауар тасымалы жеңілдеп, баға тұрақтылығын бақылауда ұстау оңайлайды. Бастысы орталықтандырылған экожүйе құрылады. Көтерме тарату орталықтарын құру жобасы да жүйелі істің негізгісі болмақ. Общая стоимость проекта составит порядка 237 миллиардов тенге. На первом этапе планируется строительство 5 автораспределительных центров направленных. Бұл жоба бойынша жалпы көлемі 100 мың шаршы метр, құны 30 миллиард теңге. Жылына 600 мың тонна азық-түлік сақтау қоймасы салынады. Үшеуі Алматы облысында, екеуі Қапшағай қаласы мен Еңбекшіқазақ ауданында. Ал Талдықорғанда сауда нысаны санатында салынады. Осыған байланысты өңір басшысы жауапты тұлғаларға нақты тапсырма берді. Вот Капчагайский, что будешь складывать сюда? Министр жобалық жұмыстар жүріп жатыр деді. Сондықтан қос қойманың орналасқан жері, гидрогеология, көлемі, қуатын анықтап, жобалы жұмыстарын ойластыру керек. Қапшағайға жуа, қоғалының картобын, сарқанның алмасын саласыңдар ма? Алдыналы анықтап, есептеңдер. Сол сияқты Еңбекші Қазақтағы қойманың да көлемін білу керек. Ол үшін оған қойылатын өнімдерді анықтаңдар. Жеделдетіп жоба бойынша жұмыс істеңдер. Жиын соңында өңір басшысы коронавируспен күреске бір кісідей жұмылуға шақырды. Облыс орталығы ғана емес, аудан қалаларда зарарсыздандыру жұмыстары уақытылы жүргізіліп, қоғамдық тәртіп сақталуын талап етті. Жайзрай Сайва, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Туған жерлеріне оралды. Түсіністікпен қаралық. Бүгін жетісулық 64 азамат арнайы рейспен Атыраудан Алматыға жеткізілді. Олардың барлығы Теңіз Шевройл кәсіпорнында еңбек ететіндер. Төтенше жағдайға байланысты жұмыстары тоқтап үйлеріне қайтқан. Жолаушылардың барлығы Қапшағайдағы шипажайлардың біріне жеткізілді. Онда жетісулықтар карантинге алынады. Қазіргі таңда барлығынан коронавирус инфекциясының бар жоғын растайтын сараптама алынып жатыр. Коронавирус инфекциясы арнайы анализдер алынады, ПЦР экспертер. Соның нәтижесіне қарай
Олар екі күннен кейін карантин режим аяқталған соң тұрғылықты орнына жіберілетін болады. Егер де олардың бойынан қандай да бір инфекция анықталатын болса, олар Еңбекшіқазақ және Қарасай ауданы орталық ауруханаларына жеткізілетін болады. Қазақстанда пандемия шарықтау шегіне жетті. Мамыр айында елімізде коронавирусты жұқтырғандар саны 4000-ға жетуі мүмкін. Еліміздің бас санитарлық дәрігері Айжан Есмағамбетова онлайн брифингте мамандар болжамын мәлімдеді. Қазақстанда тәж вирусын 2000-нан аса адам жұқтырған. Күн сайын бұл тізім ондаған жаңа жағдайлармен толығып жатыр. Сандар шынымен қорқынышты. Бірақ мұның бәрі уақытша, тек шыдамдылық танытуға жет. Шарықтау кезі санаулы күндерден соң төмендейді. Оның үстіне әлемде COVID-19-ға қарсы тиімді препараттар пайда болады, дейді отандық бас санитар. Қазіргі кезде коронавирустық инфекциямен сырқаттанудың көбею аурудың өрші болып табылады. Эпидемиология тұрғыдан бізге аурудың өсу қарқыны маңызды. Себебі ол эпидемияның таралына нақты көрсетеді. Қазіргі таңда біз өршу кезендеміз. Біздің мақсатымыз апталық өсу қарқынын біріншіден 5%-ға дейін, одан кейін 1%-ға дейін азайту. Бүгінгі күні осы қарқыны 8%-да құрап отыр. Бүгінде 16000-нан астам дәрігер коронавирустық инфекциямен күресуге атсалысып жатыр. Алайда олардың 650-ден астамы дертті жұқтырып алған. Науқастардың жағдайы қалыпты деп бағаланып отыр. Қуанышқа орай медициналық қызметкерлер арасында ауыр халдегілер жоқ. Бірақ жергілікті биліктегілер оларды жеке қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етуге жауапкершілікпен қарауы тиіс, дейді бас санитарлық дәрігер. Бұл қазір басты мәселелердің бірі. Өңірдегі медициналық қызметкерлері 100% үстем ақы алды. Наурыз қызметкерлер COVID-19 жұқтыру қаупіне қарай 3 топқа бөлінген. Бірінші топ 1366 адам, екінші топ 7186 адам, үшінші топ 7901 адам. Бөлініп, эпидемияға қарсы шаралға тікелей қатысқан 16453 маманға жұмыс істеген уақытта қарай үстемақы төленді. Брифингте бас санитарлық дәрігер жағымды жаңалықтармен де бөлісті. Мәселен, санаулы күндерден соң Алматы мен Шымкент қалаларында тәж вирусымен ауырған науқастарға салынып жатқан емхана құрылысы аяқталады. Ал Нұр-Сұлтандағы карантиндік орталық қолданысқа берілді. Ол небәрі 15 күнде бой көтергені мәлім. Әмина Құдайберген, Жетісу арнасы. Талдықорғандықтардың карантин деп 4 қабырғаға қамалғандарына бүгін 9-шы күн. Қауіпсіздік шарасы екенін түсінсе де жұрт жалға бастады. Биыл көктемде ерекше шуақты болып, таза ауаны, әсем табиғатты сағынған жұртты еріксіз терезеге телміртті. Жетісулық полицейлер мұны жақсы түсінеді, бірақ халықты әлде болса сабыр сақтап, көшеге жөнсіз шықпауға шақырады. Қазір жаяу жүргіншілерді де, көліктерді де жүйелі әрі жиі тексеріп жатыр. Талаптары айтпаса да түсінікті. Талдықорған орталығында бұрынғы қым-қуыт тірлік жоқ. Ерсілі қарсылы ағылып жататын жұрт. Қазір тұрғындармен көлік қозғалысы саябырсыған. Ірі сауда орталықтарымен дүкендер уақытша жабық тұр. Еліміздің бас мемлекеттік санитар дәрігері қаулысына сәйкес тұрғындар тек азық-түлікпен дәріханаға бару үшін далаға шығалады. Облыста енгізілген карантин талабы да солай. Ата-аналарға айтатынбыз, балаларды далаға шығармасын. Күндіз болсын, кешке болсын, олар тек қана үйде отыру керек. Әкімшілік кодекс бойынша 476-шы бабы бойынша әкімшілік шара тартылады. Негізі жеке көліктер күндізді и түнде де жүрмеу керек. Тек қана жұмыс бабымен кісілер ғана жүру керек. Құдай беті нары қылсын, қалада қауіпті індет тіркелмеді. Күшейтілген режимнің не қажеті бар дейтіндер де көп. Қала әкімдігінің әлеуметтік желісіне де осы сауалдар жиі жолданады. Мамандардың жауабы біреу: сақтықта қорлық жоқ. Кешенді талаптардың бірі бейсауат жүрмеу. Тек азық-түлік тасымалдаушылармен заңды рұқсаты бар таксилерге ғана жүруге болады. Онда да көлік ішінде 3 адамнан аспауы тиіс. Сондықтан полицейлер көліктерді тоқтатып, тексеруге құқылы. Қажет болған жағдайда ескерту жасап, түсіндірме жұмыстарын да жүргізеді. Қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ету бойынша күнделікті 500-ден артық әскери және полиция қызметкерлері жұмылдырылады. Олармен көп қабатты үйлердің алдылары,
қатан бақылауда. Адамдар көп шоғырланатын жерлер, қылмыстарды болдырмау, қауымдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге жұмыс жасайды. Қала бойынша кіреберістерінде 4 санитарлық, 8 мобильдік бекет орнатылған. Облыс орталығындағы көлік қозғалысын бақылау мақсатында Талдықорған қалалық жол патрульдік полициясының 6 мобильдік тобы жұмыс істеп жатыр. Қазір олар көліктегі тұрғындардың жүру себебін анықтауда. Яғни негізсіз жүрген, себепсіз жүрген азаматтарға әкімшілік хаттама толтыруда. Айта кетейік, облыста карантин режимі енгізілгеннен бастап, шаһарда 200-ге жуық құқық бұзушылық тіркеліпті. Мадина Берқызы, Ерлан Азымбай, Жетісу телеарнасы. Сақтансаң сақтайды дейді. Зарарсыздандыру коронавируске тосқауыл. Көксулықтар қауіпті кеселден қорғануға мықтап кіріскен. Күн сайын ауданда 5000 шаршы метрден аса аумақ залалсыздандырылады. Көксу ауданында дезинфекция жұмыстары таңертеңгі 7-ден бастап жүргізіледі. Ең алғашқы болып, халық көп шоғырланатын нысандар санитарлық тазалықтан өткізіледі. Өздеріңіз көріп тұрғандай, арнайы машиналар қазіргі таңда пошта аумағын тазалап жатыр. Дәл мұндай арнайы көліктер барлық аудан бойынша дезинфекциялау жұмысын жүргізеді. Дүкендер, дәріхана, мемлекеттік мекемелер, банкоматтардың аумағымен көшелерді жуат. Бұдан бөлек тұрғын үйлердің подъездері, ойын алаңдары да арнайы хлор қосылған ертіндімен күніне бір мәрте залалсыздандырылады. Ол үшін 20 маман жұмылдырылған. Күніне олар 5200 шаршы метрге санитарлық шараларды жүргізеді. Аудан бойынша адамдар көп шоғырланған жерлерде күнделікті жаңағы дезинфекциялау жұмыстарын, залалсыздандыру жұмыстарын біз жүргізіп жатырмыз. Саябақтар, басқа да ойын алаңдары барлығы карантинға сәйкес бізде жабылған. Дегенмен де күнделікті залалсыздандыру жұмыстары тоқтатылған жоқ бұл жерлерде. Дезинфекцияға жаңағы біздің арнайы техникамыз 14 тонна су сыйымдылығы бар. Оның ішіне жаңағы арнайы гипохлорид хлор қосылады. Көксу ауданы аумағында 2 санитарлық бекет орнатылған. Мұнда да өткен кеткен көліктердің залалсыздандырылу жұмыстары аудан қызметкерлеріне жүктелген. Күніне қос өткелден орта есеппен 198 машина, 282 адам өтеді. Бұл жұмыстар елде төтенше жағдай тоқтағанға дейін жалғаса бермек. Күн сайын Көксу ауданында 10 ауылдық округке қарасты 34 елді мекенге дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Ол үшін бюджеттен 12 миллион қаржы қарастырылған. Амина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы. Өзгеде жаңалықтар, биыл өңірде табиғат қорғау тәртібін бұзудың 31 дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Оның ішінде заңсыз балық аулау 13, аң аулау 10, ағаштарды отаудың 4 жағдайы, жер қойнауын заңсыз игерудің 3 дерегі бар. Бұл туралы облыстық полиция департаменті өкілдері хабарлап отыр. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Кейін аталған істер сотқа жолданбақ. Жалпы жыл басынан бері облыстық полиция өкілдері табиғат сақшыларымен бірлесе отырып, табиғат қорғау заңнамасының талаптарын бұзудың 300-ден аса дерегін анықтаған. 304 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Анықталған барлық фактілер бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 383-ші бап 1-ші бөлігіне сәйкес әкімшілік материалдар рәсімделді. Заңсыз ауланған 3 тоннаға жуық балық, 5 қайық пен заңсыз кесілген 6 текше метрден астам ағаш және 136 дана құрал жабдық тәркіленді. Оның ішінде 30-дан астам атыс қаруы бар. Бокс әлемінде аса беделге ие The Sweet Science сайты орта салмақтағы IBF және IBO титулдарына ие қазақстандық Геннадий Головкинді осы салмақтағы 10 жылдықтың ең мықты боксшысы ретінде мойындады. 2010-2019 жылдар аралығында қазақстандық боксшы 25 жекпе-жек өткізіп, 23 жеңіске жеткен. Бір рет жеңілген және бір рет қарсыласымен тең түскен. Ал беларусьтық Неман хоккей клубының 23 ойыншысы коронавирус жұқтырып алған. Орта салмақтағы IBF және IBO чемпионы Геннадий Головкин 12 қыркүйекте WBA жеңімпазы Сауль Альвареспен жұдырықтаспайды. Бұл туралы бапкері Джонатан Бэнкс хабарлады. Өйткені отандасымыз Камил Шереметамен күш сынасып, артынша тағы бір жекпе-жек өткізуді жоспарлап қойған. Бұған дейін Головкиннің командасы Альвареспен жекпе-жек өткізуге дайын екендігін айтқан, алайда мексикандықтар бас тартыпты. Енді Канело GGG-мен рингке шыға алатындығын жариялаған, бірақ Геннадийдің
елдің жаттықтырушысы басқа жоспарлар бар екендігін алға тартып отыр. Егер оларға бұл жекпе-жек қатты қажет болса, кейінірек өтеді. Біз мұны бірге жасауымыз керек, деді Бэнкс. Еске салайық, GGG орта салмақтағы IBF титулын қорғау үшін міндетті жекпе-жек өткізуі керек. Маусым айында Головкин Камиль Шереметамен жұдырықтасуы тиіс болатын. Ал беларусьтік Немат клубының 23 хоккейшісі індетке шалдықты. 13 сәуірде Хельсинки әуежайында финляндиялық Валтери Хиатенен, Джунас Хурри, Самы Икунунен және Тимо Хултуненнің өткізген COVID-19 сынақтары оң нәтиже көрсеткен. Артынша команда шабуылшысы Никита Бастрикин мен қақпашы Виктор Моисенконың ауырғаны белгілі болды. Сонымен қатар команданың 17 жасөспірім ойыншысы да коронавирус жұқтырған. Осыған байланысты клуб демалыс орталықтарының бірінде жас хоккейшілерді оқшауламақ. Келер жылдың сәуір айында Алматыда грек-рим еркін және әйелдер күресінен Азия чемпионаты өтеді. Бұл туралы біріккен күрес әлемінің қауымдастығы ресми жариялады. Турнирдің қай аренада ұйымдастырылатыны әзірге белгісіз. Дүбірлі доданы Алматы арена Балуан Шолақ атындағы спорт сарайы және халық арена нысанының бірі қабылдауы мүмкін. Еске сала кетейік, жыл басында Үндістанда өткен құрлық біріншілігінде қазақстандық балуандар 5 алтын, 2 күміс және 12 қола медаль жеңіп алып, жалпы командалық есепте 4-ші орын алды. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Бүгінгі айтар ақпаратымыз осындай. Назарларыңызға рахмет. Біз сіздерді үйде болуға шақырамыз. Амандықта жүздескенше.